саламатсыздар ма балалар сабағымызды бастаймыз каналға тіркеліп насас лайк басамыз менің сабағыма қош келдіңіздер бүгінгі сабақ орындалған арман 108 ші сабақ өткен шақ 1-18 ші жаттығу мәтінді тыңда ақиқатқа айналған арман біздің бала кезімізде екінің бірі ғарышкер болуды армандайтын жұлдыздарды жақыннан көріп сол кезде беймәлім көрінген әлемге сапар шегу көпшіліктің тілегі еді олардың арасында мен де бармын бірде әкем маған аспан әлемінің құпияға толы сырлары туралы жан жақты әңгімелеп артынша ай түрлі жұлдыздар жалпы ғаламшардың суреттерін көрсетті сол кезде көңілімде оянған қызығушылығымды сөзбен жеткізу қиын сонда өзіме өскенде қалайда ғарышкер боламын деп мақсат қойған едім сол арманның жетегімен жоғары оқу орнында оқыдым жатпай тұрмай іздендім болу үшін алдымен табиғаттан берілген мықты денсаулық керек содан соң оқу жаттығу жұмыстарын бір күнге де үзбеуге тиіссің таңғы сағат тоғыздан кешкі сағат алтыға дейінгі әр минут жоспарланған жаттығулар ол жерде сен спорт шеберіне қойылатын талаптарды орындайсың талап күшті жоғарыда аталған екі нәрседе мен де болғандықтан шығар 6 жылғы қызу дайындықтан кейін ақыры ғарышқа ұштым халықаралық экипаждың құрамында болдым менімен қосқанда алт елдің өкілі ғарышқа ұшты бастан кешкен қызықтарымызда бір бірімізден үйренгеніміз көп Бәрімізде ғарыштан түсірілген жердің суретін талай көрдік жер жып жұмыр дөңгелек екенін білеміз бірақ ғарышта барлығы басқа екен көктен жер алақандағыдай көрінеді ол сондай нәзік кішкентай қорғансыз көзімнің жеткені біз оны жерді аялауымыз керек оның қадірін әлі де сезіне бермейтініміз рас ғарыштан жерге түскен соң өмірге қоршаған ортаға деген көзқарасым түбегейлі өзгерді өзіміз мекендейтін ғаламшарды сақтай білуіміз керектігін жете түсінгендей болдым мәтін кім жөнінде мәтін кім жөнінде ол туралы не білесің мәтін мазмұнына өз пікіріңді айт мәтіннің соңғы бөлігінің мазмұнын топта талқылаңдар мәтін ғарышкер ағамыз айдын айымбетов туралы айдын айымбетов ғарышкер ол ғарышта он күн болып маңызды зерттеулер жүргізген ғарыштан оралған айымбетов назарбаевтың өзі күтіп алған мақсатқа жету үшін көп еңбектену керек 19 тоғызыншы жаттығу мәтінді қатесіз көшіріп жаз ғалам осыдан 10-20 миллиард жыл бұрын ғарыштық жарылыс нәтижесінде пайда болған бұл ғарыштық жарылысты үлкен жарылыс деп атап кеткен жер мен күн жүйесінің басқа ғаламшарлары осы шаң мен газдан пайда болған етістіктерді не істеді сұрағына жауап беретін етіп өзгерт яғни бұл жерде етістіктер пайда болған атап кеткен деген сөздерді пайда болды не істеді деген сөздерге ауыстырып жазамыз жиырмасыншы жаттығу сөйлемдердің қатесін дүзеп жаз жарық күннен бізге дейін 8 минутта жетеді жердің тартылыс күші адамның денесін төмен басып тұрады ғарышқа ұшқан ғарышкердің бойы 6 сантиметрге дейін ұзарады адам баласы скафандрасыз қарышта 92 екі секунд қана шыдайды шығармашылық үзіліс 21 бірінші жаттығу үлкен картадан төмендегі 10 жұлдызды тап мысалы бірінші нөмірлі жұлдыз картада ф ғ, е болып белгіленген қалған 9 жұлдызды тап бұнда бірінші ғ е жұлдыздар екінші жұлдыздар ә ә әрпінде үшінші жұлдыздар и з әрпінде 4-ші әң ә әрпінде, 5-ші жұлдыздар ж д 6-шы жұлдыздар ә к әрпінде, 9-шы жұлдыз з б әрпінде, 10-шы жұлдыз г и әрпінде, 7-ші жұлдыз әрпінде болса, 8-ші жұлдыз және м әрпінде кездеседі екен балалар сіздерге қосымша аспан әлемінің планеталарын айта кетерейін сіздерге қосымша сабақ болсын естеріңізде сақтап алыңыздар күн және сегіз ғаламшар күн жүйесіне кіреді олар меркурий шолпан жер марс юпитер сатурн уран ә, нептун күн осындай ә, күн жүйесінің орталығы яғни осындай сегіз ғаламшар бар екен осымен сабағымыз аяқталды сабағынаса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар